психологиялық ауытқулар, әртүрлі осының аурулардың көбейгені, суицидтардың көбейгені байқалып отыр. Жалпы орта мектептерінде бұл әрине ұстаздарға жаңағыдай өте үлкен әдістемелік психологиялық көмектер өте керек. Білім ақылы болса ғана сапалы. Ата-ана мектепке келу керек. Мектептің немен айналысып жатқанын түсіну керек. Өзінің рөлі, қай жерде өзінің рөлі басталатынын білу керек. Мұғалім сапалы болмаса, білім ешқашан сапалы болмайды. Сүйіспеншілік, құрмет, мейірім, ынтымақтастықта жатыр ғой. Сіз бен біздің тілімізде оңай айту. Қазақстанның ең мықты IT мамандар СДУ-да қазір отыр. Ауыл мектептеріндегі балалардың білім көрсеткіші, қала мектептеріндегі білім көрсеткіші үнемі теңеспей жатады. Баланың жетістігі ол ата-ана, ұстаз арасындағы қарым-қатынасқа байланысты. Сүйегі менікі, еті сенікі деген жоқ. Білім инновация халықаралық қорының президенті Дархан Өте. Қаларыңыз қалай? Кеш жарық шынайы сұхбаттар сериясына тағы да бір жаңа тұлғаның айтар түйіндері мен ойымен танысамын деп өмірді бір тұлға, бір интервью, бір кітап деп айтамыз ғой. Сондықтан бүгін біз сіздермен бірге педагогика, бала тәрбиесі және осы педагогикалық менеджмент тақырыбын тереңірек зерттегіміз келіп тұр. Бұл ретте біздің ел бойынша жалпы масштабты, ауқымды тәжірибесі бар маман арнайы шақырылды. Айта кету керек, сіз YouTube-та бұл кісімен сұхбат басқа таба алмайсыз. Сондықтан енді журналистер жақсы көреді эксклюзив деген сөзді. Сұхбатқа келіскеніңізге рахмет. Кеш жарық. Білім инновация халықаралық қорының президенті Дархан Өте. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Рахмет шақырғаныңызға. Келіскеніңізге рахмет. Шыны керек, бұл сұхбат ұзақ уақыт бойы келісіліп жүрді. Өйткені жұмыс көп, иә? Жұмыс көп. Сондықтан уақыт тапқаныңызға рахмет. Сізге рахмет. Биыл енді 30 жылдай болып қалды, иә? Білім инновация осы білім ошақтары желісінің біздің мемлекетімізде жұмыс атқарып жатқанына. Ол әрине КТЛ Аламни, өзінің клубтары, жалпы қай жағына қарасаңыз да, қазір барлығы келіседі деп ойлаймын. КТЛ-дің түлектері өз алдына бір төбе, бір-бірін үнемі қолдап жүретін, нақты жұмыстарының нәтижелері қазір көрініс тапқандар да көп. Және сіз басқарып жүргелі 12 жыл. 14-ші жылдан бері біз осы қорда жұмыс істеп жатырмыз. Педагогикалық менеджмент. Ең негізгі қағидалар қандай осы жұмыста, сіздің өзіңізде? Енді мен өзім жалпы осы педагогикалық салада білім жасауды тәрбиешіліктен бастадым. Осы Астана қаласына 1997 жылы тарих факультетіне келіп түстім. Сөз салып осы жердегі білім инновация лицейінде тәрбиешілік жұмысымды педагогикалық жаңағы ғылымдарды оқумен бірге бастадым десек болады. Сондықтан одан кейін 4 жыл тәрбиешілік, кейін 12 жылдай мұғалім болып жұмыс атқардым. Бір 5-6 жылдай мектеп басқардым деп айтсам болады. Кейін міне қазіргі соңғы 14 жылдан бері осы білім инновация халықаралық қоғамдық қорының басқарма басшысы болып жұмыс атқарудамын. Қазіргі ең негізгі басты трендтер осы педагогикалық салада бұл әрине 21-ші ғасырдың дағдылары деген түсінік бар, білесіз. Ол негізгі 4 дағдыны айтып жатыр. Жалпы ол батыстан, бұл трендтің бәрі батыстан келіп жатыр ғой. Сондықтан біз бұл салада да әрине өзіміздің Қазақстандағы білім кеңістігінде қалыптасқан, өзіміздің отандық тәжірибе бар, сонымен қарай халықаралық тәжірибе бар. Қазақстан осы отандық тәжірибе мен халықаралық тәжірибені ұштастыруды мен ойлаймын өте жақсы іске асырып келе жатыр. Жалпы Қазақстанның білім саласы бойынша деп жатырмын. Негізінде әрине ол ағарту министрлігінің басшылығымен жасалынып жатқан дүние. Негізгі идеологиялық бағыт бойынша біздің әсіресе осы соңғы құрылтайдағы президенттің нақты атап өткен, осы біз ел алға шығатын ел боламыз десек, ол өзіміздің құндылықтарымызды қайта қарастыру керек, ұлттық бірегейлікті қайта тереңдетуіміз керек деген сұрақтарды қою арқылы осы әсіресе білім саласының педагогтарына үлкен бір ой тастап осы мәселені көтерген болатын. Соңғы 2 жыл осы құндылықтар негізінде білім беру, негізі адал азамат біртұтас тәрбие бағдарламасы өте жақсы іске асып келе жатыр. Біз білім инновация лицейлерінің мамандары ретінде бұл үлкен жобаның
жаңағы басы қасында жүрміз, қатысып келе жатырмыз. Неге десеңіз, лицейлерде біз соңғы 30 жыл бойы осы құндылыққа негізделген білім беру экожүйесін құрып келе жатырмыз. Оны біз осыны іске асырудамыз деп айтсақ болады. Оны алдағы уақытта мен тереңірек айтып бере аламын. Сондықтан қазір жалпы идеологиялық тұрғыдан Қазақстанда бұл жақсы іске асып келе жатыр. Бірақ бір нәрсені білу керек. Бұл 3 миллион оқушы, қанша мың мектеп, бұлардың барлығында бір уақытта іске асады деген нәрсе жоқ. Бұл белгілі уақытқа тәуелді нәрселер. Қазіргі ұтымды жасаған шаралар ол алдағы 15-20 жылда бәлкім өзінің нақты нәтижелерін береді деп қарастыруға болады. Сондықтан әрбір жасалынып жатқан шара ол үлкен келешекке жасалынып жатқан, жалпы адам капиталына жасалынып жатқан үлкен бір инвестиция деп қараймыз да. Сондықтан мынау адал азамат мәселесі ол қазір жалпы біздің жастардың идеологиясын қалыптастыруда жалпы бұл тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде жүріп жатқан тренд, бұл құндылықтарға негізделген білім беру. Мысал айтып өтейін, өткен жылы ғана осы Нью-Йорктың мэрі өзі осы балалардың қазіргі жағдайға бұзылуына байланысты, буллингтер дейміз, осылардың көбейіп кетуіне байланысты, осы құндылықтарға негізделген білім беруді қолға алып, осы бойынша менторларды, көптеген мұғалімдерді менторлық бағытқа бұрып, балдарды әсіресе осы жаңағы олар character education дейді өздері, яғни адамның мінез құлқын түзету мақсатында айтылатын нәрселер, және негізі біз құндылық деп айтамыз. Осыған қатты көңіл бөліп, және осы мәселе бойынша зерттеу жұмыстары жасалынып, балалардың жалпы білімге деген қызығушылықтары көтерілгендігі, ынта-жігерлерінің мотивацияларының көтерілгендігінің кәдімгі ол мынау Америкадағы жағдай, Гарвардтың да зерттеу жұмыстарында бар. Осы құндылықтар негізінде білім беру өте маңызды екен. Бұны біздің Құдайға шүкір қазір ағарту министрлігінің басшылығымен өте жақсы жасалып жатыр деп айтуға болады қазір. Ал академиялық тұрғыдан алатын болсақ, жаңағы 4 негізгі дағды деп айтып өттік қой. Бұл біріншіден бұл ойлау дағдылары дейміз, яғни когнитивті, танымдық дағдылар деп айтады негізінен. Және жұмсақ дағдылар деп айтады, және кәсіби дағдылар деп айтады. Осыларды дұрыс үйлестіріліп беру мәселесі қазіргі таңда ең басты мәселе болып отыр. Бұны Қазақстанда біз ағарту министрі тарапынан 15 жылдан бастап біз жаңартылған бағдарламаға өттік, егер есіңізде болса. Бұл жаңартылған бағдарламаның негізгі мәселесі осы балаларды өмірге дайындау, өмірге бейімдеу, функционалдық сауаттылығын арттыру мәселесі бойынша жұмыс жасалды. Яғни кезінде біз жаттанды түрде балаларды сабаққа үйрететін болсақ, яғни мұғалім тапсырады, тапсырмасын жаттап келіп айтады деген сияқты. Ал осы функционал сауаттылықты арттыру мәселесі бойынша балаларды ойлануға, тереңірек ойланып, сыни тұрғыдан мәселеге қарауға, өздерінің аналитикалық қабілеттерін іске қосу арқылы, және өздігінен ізденуге, өздігінен мақсат қоюға деген сияқты осындай жаңағы танымдық дағдыларды негіз мақсат еткен болатын. Бұл да өз рет-ретімен іске асып келе жатыр. Әсіресе осы соңғы жылдары, осы 25-26 жылдары бұған қоса қандай STEM бағыты бойынша көптеген дағдыларды іске асыру, әсіресе мынау ғылыми жоба зерттеу арқылы қазіргі балаларға бұл өте жақсы жолға қойылып жатыр. Біз бұны негізі Нұродада бұл көптеген жылдар бойы іске асырылып келе жатыр. Бұл жоба керек десеңіз Edutopia деген халықаралық журнал бар, Edutopia деген. Сол жерден Нұрода шыққан, яғни Орта Азияда, Қазақстанда ғылыми зерттеу жоба арқылы үйрететін мектеп деп кезінде. Соны оқу арқылы бір Малайзиядан бір мұғалімдер де келіп көрейік, осы мектепте осы қалай іске асып жатыр деген сияқты сұрақтармен келген болатын. Сондықтан бұл мәселелер де өте маңызды, жаңағы сыни тұрғыдан ойлау қабілеттерін дамыту, жаңағы өздігінен зерттей жасай білу, дерек көздерімен жұмыс істей білу, бұл қазіргі таңдағы балаларға осы дағдылардың берілуі бұл өте маңызды болып отыр. Бұны да қазір ағарту министрлігі тарапынан бұл жасалынып жатыр, былайша айтқан кезде. Ағарту министрлігі тарапынан жасалынып жатыр дегеніміз, яғни бұл тек сіздердің осы биыл емес, барлық орта мектептерде ортақ жүзеге асып жатыр. Біз енді оны айтып жатқан себебім, біз білім инновация лицейлері, біз толығымен ГОСОны іске асырып жатқандықтан, яғни ағарту білім беру және ағарту министрлігінің бағдарламасына сәйкес жұмыс істеп жатқандықтан айтып жатырмын. Әрине біздің өзіміздің білім инновацияның экожүйесінде әрине ерекшеліктеріміз бар. Кейбір компоненттер арқылы біз байытып отырамыз. Жаңа айтып отырмын, мысалға ғылыми жоба
зерттеу арқылы оқытуды біз соңғы 10 жыл жасап келе жатырмыз. Бүкіл білім инновация лицейлерінде және өзіміздің Нұрорда сияқты мектептерімізде. Бұны шынымен пайдасын көріп жатырмыз. Ата-аналар тарапынан, оқушылардың жалпы өздерін дамыту жағынан болсын, бұны біз былайша айтқанда көріп келе жатырмыз. Жалпы қазір көптеген эксперттер, әсіресе академиялық бағытта жүрген педагогтардың көп пікірталастарда, TED-Talks'та жалпы мақалаларындағы байқаған мәліметке сәйкес, кейінгі кезде мысалы 2000-ші жылдардың оқушылары, студенттері болсын, идеологиялық дүниелерді топтастыру арқылы, командалық түрде сіңіру жүзеге асатын. Ал қазір ең үлкен деңгейде, кең көлемде индивидуализм көрініс тапты. Оны енді айтпасам да бәрі түсініп отыр. Қазір әрбір ата-ана баласын мектепке жібергенде менің балам ерекше, менің балам деген сияқты, және ол әр отбасынан бастап мектептердегі ата-аналарды басқаруға ала алмай отырған педагогтардың өзінде де түсінікті. Ал енді осыған адаптивтілік қандай деңгейде жүзеге асып жатыр? Себебі педагогтар 10 жыл бұрын, 20 жыл бұрын оқып келуі мүмкін. Олардың жаңағы мамандықтарына кәсіби біліктілікті арттыру, индивидуализмге қатысты өзінің адаптивтілігін реттеуі мүмкін ба? Жүзеге асып жатыр ма? Әлде дисбаланс бар ма? Дисбаланс, енді біз жалпы білім инновация лицейлерінде бұны қалай шешіп жатырмыз деген, егер мен сол жаққа келетін болсам, біз өте дұрыс айтасыз. Қазір жалпы мынау ұрпақтар қақтығысы деген теория бар, білесіз ғой? Үнемі болып отырады. Көп айтылатын нәрсе. Шынымен қазіргі балалардың ойлау жүйесі, көзқарасы, ұстанымдары өздерінің жаңағы ерекше. Сондықтан олармен ортақ тіл табысу ол оңай нәрсе емес. Сондықтан біздер білім инновация лицейлерінде тәрбиешілер бар. Әр сыныпта бір тәрбиеші бар. Ол сыныптағы тәрбиеші ол 2-ші, 3-ші курс оқитын студент балалар. Былайша тәлімгерлер деп айтсақ болады, менторлар деп айтсақ болады қазіргі сөзбен. Ол балалар былайша айтқан кезде өздерін 2-3 жас қана кіші балалар, олармен ортақ тіл табысу олар үшін өте оңай. Біз осы проблеманы осылайша шешім жолдарын тауып жатырмыз да, яғни бұл тәрбиешілер, бұл менторлар біз үшін жаңағы оқушы мен мұғалім арасында, оқушы мен ата-ана арасында, жалпы оқушы мен мектеп арасындағы алтын көпір деп қараймыз да. Неге? Өйткені шын мәнінде қазіргі балдардың психологиялық, эмоционалдық ахуалы өте басқаша, өзгеше. Басқаша. Қазір мысалға жалпы зерттеу жұмыстары бар. 2010 жылдардан бастап Instagram, TikTok басталғалы бері, әсіресе қыз балаларда былайша айтқан кезде осындай психологиялық ауытқулар, әртүрлі осындай аурулардың көбейгені, суицидтардың көбейгені байқалып отыр. Бұл кәдімгі зерттеу жұмыстарында да бар да. Неге? Өйткені жаңағы балалар осы әлеуметтік желілер арқылы әртүрлі жаңағы тез эмоционалдық әсер алу арқылы, немесе тез кейбір қол жеткізу керек нәрселерді көру, немесе қол жеткізе алмау нәрселер арқылы, қызғаныш арқылы, әртүрлі жағдайлар арқылы көбінесе қыз балалар дейді зерттеу жұмыстары. Осындай қиыншылықтар болып жатқаны айтылады. Міне осы кезде балаларға кәдімгідей көмек керек. Бұл көмекті, яғни әрине өзінен 20-30 жас мұғалімдер кейде жасай бере алмауы мүмкін. Әрине білікті ұстаздар болады, психологиялық жаңағы өздерін жан-жақты жетілдірген, даже коуч ұстаздар болады. Бұлар әрине балалармен отырып ортақ тіл табыса алады, бірақ дегенмен де жас мәселесі де өте маңызды. Сондықтан біз лицейлерде құрдас тәрбиесі деген түсінік бар бізде, құрдас тәрбиесі. Ол біріншіден жаңағы тәрбиешілер өте жақын болады оқушыларға. Және біз 10-ші, 11-ші класстағы сыныптағы оқушыларды да өздерінен кейінгі 7-ші, 8-ші, 9-ші класстағы сыныптарға оларға да менторлық жасау жолдарын көрсетіп, олармен жаңағы сіз айтқан топтық жұмыстар арқылы, мысалға олимпиадаға бірге дайындалу, мысалға жаңағы көңілдер тапқылар клубы бар, сол жерге барып бірге дайындалу, немесе әртүрлі жаңағы тұлғалық даму дағдыларды дамытатын, мысалға әртүрлі көшбасшылық қабілеттерді дамытатын клубтар бар, сол жерде бірге болу деген сияқты сондай жаңағы құрдас тәрбиесі мәселесінің жолға қойылғандықтан осы мәселелерді балдар өздерінің жаңағы қиыншылықтарын өздерінің құрдасы, өзінің ағасы, досы, жанашыры деген сияқты сөйлесу арқылы осы мәселелерді біз уақытында көріп, түсініп, оған көмектесу мәселесі ғой. Сіз уақытысында егер ол балаға дұрыс түсіндірсеңіз мәселелерді, енді лицейде енді ол таңдалған балдар, әрине ақылды балдар, қыздар да ақылды қыздар, ол мәселені тез өткізіп бере алады, ол қиыншылықтарды. Сондықтан осы құрдас тәрбиесі өте маңызды.
Ал жалпы орта мектептерінде бұл әрине ұстаздарға жаңағыдай өте үлкен әдістемелік, психологиялық көмектер өте керек. Қазір мысалға кеше ғана осы келешек мектептері білесіз, президенттің тікелей тапсырмасымен 200-ден астам мектеп ашылды. Сол мектептер осы жаңа заманауи әдіс тәсіл арқылы қазір STEM бағдарламалары болсын, жаңағы адал азамат құндылықтарын игерту мәселесі бойынша болсын, Назарбаев зияткерлік мектептері өте үлкен атсалысып жатыр бұл мектептердің дамуына. Білім инновация лицейлерде өзінің тәжірибелерін бөлісіп жатыр. Осы мұғалімдермен біз өзіміздің жинақтаған тәжірибелерді беру арқылы сол алдарына келген осы оқушыларға жан-жақты қолдау, жан-жақты мотивация беру мәселелеріне көмектесіп жатырмыз деп айтсақ болады осы мәселелерді. Адал азамат қағидаларын оқушыларға сіңіру процестері қалай жүзеге асып жатыр? Бұл сізбен біздің тілімізде оңай айту. Бағдарламаны құрып жазуда ол оңай процесс. Эксперттік деңгейде көп аналитикадан кейін процесті жаңағы жол картасын құрастырып беру маманға оңай. Бірақ педагогқа оны баланың санасына сіңіру оңай шаруа емес. Баланың оны сіз түсіндіргіңіз келген деңгейде қабылдауы да өзінше бір индивидуалдық ерекшеліктері бар не. Қалай болып жатыр? Енді біз былайша айтқан кезде бұл білім инновация лицейлерінің фишкасы деп айтсақ болады. Білем ғой, сол үшін сұрап отырмын. Бізде былай, бірінші біз құндылықтарға адал азамат бағдарламасын іске асыруда негізгі шешуші фигура ол ұстаз және тәрбиеші. Біз тәрбиеші мен ұстаздарға бастапқыда айтылатын нәрсе, сіздер өз іс-әрекеттеріңізбен үлгі болу керек, айтпастан бұрын. Мысалға қалай, мысалы сәлемдесу, мысалға кешірім сұрау, мысалға рахмет айту, баланы әрқашан оның жетістіктерін, жаңағы қуанышын немесе қайғысын бөлісіп отыру, бұл өте маңызды. Бұл айтпай-ақ, өздерінің іс-әрекеттері арқылы жасау керек. Бұл өте маңызды фактор. Яғни былайша айтқан кезде баламен рухани араласып кету керек. Бала былайша айтқан кезде ешқандай арада кедергісіз өзінің ұстазын, өзінің тәрбиешісін, менторын өзіне ең жақын адам ретінде көру керек. Сол кезде былайша айтқан кезде бұл сіңет, айтылған нәрселер іске асады. Қабылдайды, тез қабылдайды. Сондықтан біздегі мысалға біз айтамыз ғой, мысалға мен өзім директор кезде, бір күні директор болып жүрген кезде жиналысқа келеміз ғой, директорлардың жиналысына қатысамыз. Сол кезде біздің тәрбиеден жауапты жаңағы кісі ағайымыз былай айтты: директор мырзалар, мен білем, сіздердің жұмыстарыңыз өте ауыр. Сіздер ана білім басқармасының әртүрлі жағдайлармен білім басқарма басшыларының жаңағы жиналыстарына қатысасыздар. Жаңағы ұйымдастыру жұмыстары бар, жылу мәселелері бар, әртүрлі проблемалар бар. Кейде градустар өседі, жаңағы арада қарым-қатынас. Сол кезде бір қызық нәрсе айтты да, сонда білім басқарма басшысы сізге 2000 вольтпен мәселені тоқ соғуы мүмкін. Сіз келіп мектепке 2000 вольтты сіз егер 220-ға немесе 120-ға түсіріп беруіңіз керек мұғалімге дейтін тұғында, немесе тәрбиешіге. Өйткені бұл жерде ең бірінші мәселе мұғалім баламен еркін жаңағы дұрыс қарым-қатынасқа түсе білу үшін мұғалімнің жаңағы тыныштық керек мұғалімге. Егер мұғалім өзінің басшысынан бір не көріп отыратын болса, жаңағы сен жұмысың дұрыс істемей жатсың, қысым көріп жатса, немесе жаңағы айып көріп жатса, кемсіту көріп жатса, бұндай жағдайда ол былайша айтқан кезде ол сол тұрғыда мұғалім де тәрбиешісіне немесе балаға сол мәселені көрсетеді. Енді ол да адам ғой. Сондықтан солай айтылатын бізге әрқашан. Сондықтан біз сонда бір сөз бар, былай айтатын: сіздер қаншалықты басшы ретінде мұғалімдерге мейірімді болсаңыздар, ұмытпаңыздар, мұғалімдер де соншалықты балаларға мейірімді болады. Бұл жердегі енді мен айтқым келіп отқаны, жалпы мектепте бұл ішкі тыныштық үстемдік құру керек. Бұл өте маңызды нәрсе, құндылықтардың сіңуі үшін. Көрдіңіз ба? Егер ол іште келісім, ішкі жаңағы атмосфера дұрыс, сенімді, қауіпсіз бір атмосфера орнамайтын болса, мына бүкіл айтылып жатқан сөздің барлығы ол жай ғана қағаздың бетінде құрғақ, ешқандай не болып қалады, бос әңгіме болып қалады. Сондықтан бұл жердегі ең басты нәрсе әрине бұл корпоративті мәдениет дейміз ғой, мектептің бір өзінің ішкі мықты корпоративті мәдениеті болу керек.
оны да жасайтын әрине ол жаңағы басшыдан ұстаздармен бірге жасалу керек нәрсе. Осы кезде егер мұғалім әр уақытта ұстаздан, өзінің директорынан қолдау тауып отыратын болса, тәрбиешісі өзінің жаңағы бір сыныпқа қарайды, бізде тәрбиеші мен сынып жетекші, одан қолдау тауып отыратын болса, бұл балаға әрине жаңағы айтылып жатқан дүниелерді берілу керек болған жаңағы құндылықтарды бере алады. Бұл өте маңызды фактор. Бір мысал берейін. Бір тәрбиеші, мен де тәрбиеші болдым ғой. Сонда бір тәрбиеші өзінің мысалын айтып жатыр. Мен жаңағы бір лицейге тәрбиеші болып бардым дейді. Сөйтіп жаңағы жылдың басында осына ориентационный нелер болып жатыр, тәрбиеші мынандай сабырлы болу керек. Өйткені мектепте ең қиналатын бізде тәрбиеші. Оның қолында бір ешқандай не жоқ қой, жаңағы қалай айтайық, бір рычаг жоқ, оны баланы жазалай алмайды. Баламен келісу ғана оған. Протокол жоқ. Протокол жоқ. Баламен отырып келісу керек. Егер оған бала жабылып қалса, болды, оның тәрбиешілігі сол жерде бітеді. Сондықтан балаға мейлінше оған жақын болу керек, мейлінше төзімді болу керек. Оның бүкіл жаңағы бұзақылықтарын, балалық бұзақылықтарын көтеру керек. Ол тәрбиешіге түскен нәрсе. Сондықтан соның бәрін сендер сабырлы болуың керексіңдер, сендер осындай соны естіп алдық. Дейді, сонымен бұл қалай болады екен деп ойланып жүргенін бір күні енді менің сынып жетекшім бар дейді. Екеуміз жиналыс жасаймыз дейді жаңағы. Осы сыныпқа біз қалай құндылықтарды сіңіре аламыз деген жиналысымыз. Сонда сынып жетекші айтты дейді, сен бүгін менің үйіме қонаққа келе аласың ба деп айтты дейді. Жақсы, келейін деп. Енді мен ойладым, бүкіл мұғалімдерді, тәрбиешілерді шақырып жатқан немесе бір сөйтіп ойладым дейді. Үйге барсам, әдемі дастархан жайып қойған дейді жаңағы. Енді жаңағы құстың сүті жоқ басқаның бәрі бар деген сияқты ғой. Сонымен жаңағы сынып жетекшім келді дейді, ол ал бауырым отыр деп айтты дейді. Мен таңғалып қалдым дейді, басқа ешкім күйме жоқ. Қалай, мен ғана қонақ ретінде келіп тұрмын ба дейді. Иә, сен ғана. Сонда ана бүкіл дайындық мен үшін жасалған екен дейді. Соншалықты ана жерде мен қатты әсерлендім дейді, былайша айтқан кезде. Яғни мен айтқым келіп отқаны мұғалімнің тәрбиешімен қарым-қатынасы бұл да өте маңызды нәрсе. Сіз егер тәрбиешіге осындай оның маңызды екенін сезіндіру арқылы, оның істеп жатқан ісі қаншалықты жаңағы баламен қарым-қатынас жасау мәселесі, оның ертеңгі егер сіз тәрбиеші баланың арасында қарым-қатынастар жақсы болатын болса, проблемалар уақытында сөйлесіп шешімдерін тауып жатса, ол баланың академиялық жетістіктеріне бірден әсер ететін мәселе ғой. Сонда бұның барлығы бір-біріне байланысты нәрселер. Сол үшін тәрбиеші өзінің маңыздылығы екенін осылай сездіру жолдары бар да. Бұл енді бұл практикадағы жағдайлар, мысалы осындай нелер өте көп. Бұл жаңағыдай өте дұрыс айтып отырсыз, ол қалай сіңеді деген мәселеге келіп отырмыз ғой. Сонда бұның барлығы шынайылық арқылы, осындай үлгі болу арқылы беріледі. Яғни ана жерде мектеп директоры өзінің үлгісінде мұғалімдерге мейірімділік танытып жатыр, құндылықтарды сіңіріп жатыр негізі сол іс-әрекетімен. Сынып жетекшісі өзінің тәрбиешісіне мейірімділік, өзінің құндылықтарын сіңіріп жатыр. Әрине бұл осындай автоматты түрде деп айтамыз да, тәрбиеші оқушылармен дұрыс қарым-қатынас жасай алады. Үлкен істер детализациядан басталады ғой негізі. Яғни КТЛшылар дейміз, одан кейін қанша билдықтар деген үлкен аңыз болып кеткен ұғым бар ғой енді. Өзіңіз де білесіз, барлығы біледі, комьюнити болып алып, бәрі бір-біріне қолдаушы, бәрі жиналып алып, тойда үлкен олардың бөлек үстелі. Білесіз, бұл көріністің негізгі түп төркіні осында жатыр ма? Түп төркіні бұл сүйіспеншілік, құрмет, мейірім, ынтымақтастықта жатыр ғой. Бүкіл мәселесі сол жерде. Іс-әрекетпен түсіндіріледі күн сайын. Іс-әрекетпен түсіндірілу мәселесі. Үлгі болу арқылы түсіндіру мәселесі ғой. Мысалы, тағы бір мысал айтайын, қазір ойыма келіп жатыр. Біздің тағы бір тәрбиеші досым бар еді. Сол бір күні осындай бір жағдай болды. Сыныпта этюд дейміз біз, кешкі сағат 7 мен 9 арасы балалар жаңағы үй жұмыстарын жасайды. Басында тәрбиешілер отырады. Кейбір балалар бұзық болады, тыныштық сақтағысы келмейді. Еркінсінеді. Сыртқа шығып кеткісі келеді. Содан бір бала кішкене еркінсініп жаңағыдай сабағын оқымай, анаған тиісіп, мынаған тиісіп отырады ғой. Тәрбиешісі жаңа келіп айтады да, мысалы, жаңа Самат, неге сабағыңды оқымай отырсың дейді. Жаңа айтады, мен қаласам оқимын, мен қалмасам оқимын деп конфликтке барады общем. Сонымен енді барып, неге деп тағы да барып бір ескерткенде, бала өзінен өзі ашуланып, жаңағы ағай сіз маған қалай былай айтасыз деп, қолында бір газет ұстап отырған, газетін жұлып алады ғой, жаңа тәрбиешісі. Газетін тартып алады енді. Сонда ана өзі ұстай алмай, ағай тәрбиешісін ұрып жібереді. Енді арасында жас, бір-екі жас қой. Көрдіңіз, даже ол өзіне сенімді.
сонымен тәрбиеші сол жерде енді оның да әрине белгілі жаңағы менторлық қабілеттері бар ғой, баламен ешқандай неге конфликт кіруге болмайды, әсіресе жаңағы контактқа кіруге болмайтынын білгендіктен ол өзін ұстайды да шығып кетеді сол жерде. Енді не болады деп ойлайсыз сол кезде? Ойыңызға не келеді сол кезде? Балалар оны тыныш салдыра бастайды. Иә, сен не істедің? Бұл біздің тәрбиешіміз. Бізге ананы істейді, мынаны істейді. Сен ешқандай адамдық қасиетке жатпайды деп, балалар оны кінәлай бастайды өз араларында. Сонымен бала әрине енді айтады, иә, мен өзім ұстай алмай қалдым, мен дейді да, енді дұрыс, мен тәрбиешімді кінәлап тұрған жоқ, мен деп. Сөйтіп ана баланың мен аузынан естіп отырмын да, нені. Бала қатты ішінде өзін кінәлі есептей бастайды. Бірақ тәрбиешісіне барып кешірім сұрай алмайды. Көрдіңіз ба? Сонымен кеш болады, бәрі өз жатақханаларына кетеді. Ұйықтауға енді ұйықтайды ғой балалар жатақханада. Енді бізде негізі лицейде барлық нәрсе сол жатақханада болады ғой. Жатақханада бүкіл көп нәрсе сондай. Көп сол жерде нәрсе болады. Бала енді жаңағы ана оқушы айтады да, ішімді өртеп бара жатыр дейді да, барып кешірім сұрағым келеді дейді да. Бүкіл сынып мені кінәлі орынға түсіріп қойды, сен дұрыстамадың деп. Бірақ енді ана ағайға барып көкірегім жібермей жатыр дейді да кешірім сұрауға. Сөйтіп жатқан кезде сағат 11:30 болады, светті өшірілді. Мен жаңағы жай жатқан тұғым дейді, бір кезде тәрбиеші кіріп келді дейді бөлмеге. Қазір ол күні жүрген барлық автобустардың бейне жазбаларын дайындаймын. Осман күйеу бала, сені мұнда қай жел айдап келді? Сізден көмек сұрап келдім, Екті мырза. Қайда жүрсең де жұмыстарыңды таста да кел, қане, саған мекен жайды жіберем. Аурухана полициясынан хабар келді. Бір адамның қолын оқсырып өтіпті. Енді ол кезде тәрбиеші бір келіп кіреді ғой, ұйықтап жатсыңдар ма деп. Тексереді. Ол жаңа екінші духиярысының не ғой, екінші қабатта жатыр екен. Тура менің жаныма келді дейді, мен жаңа бай дуалға қарап жатырдым дейді. Сонда ішімде жаңағы не қарбалас болып жатыр дейді, не істеймін деген. Сонда тәрбиеші келді дейді, менің жаныма келіп, мен ұйықтап жатқансып сондай сыңай таныттым дейді. Ана кісі көрпені алып, менің үстіме жауып, тыныш қана кете барды дейді. Сол кезде мен былайша айтқан кезде ішім қатты еріді, жұмсардым дейді. Ертесіне барып, уже бірінші кездескенде ағаймен кешіріңізші деп, ол жігіт кейін өзі тәрбиеші болады мысалға. Осындай кейстер бұл балалардың жалпы мынау құндылыққа негізделген білім беру деген мәселені айтып жатырмыз ғой. Бұл баланың өзге ішкі дүниесіндегі әр оқиғадан бір ұтымды жағдай шығару арқылы, сабақ алу арқылы, немесе жаңа рефлексия дейміз, өзін осындай жағдайлармен осы істер іске аса береді былайша айтқан кезде. Иә, бұл сұрақтардың негізгі мәні әсіресе енді бұл жаңағы не айтқым келіп отырған түсін дегендей көрермендерге негізгі месседж қазір индивидуализм қатты өркендеп тұрған заманда, әсіресе өзіңіз білесіз, бұрын телефон арқылы тапсырыс беретін болса, қазір ешкіммен сөйлеспей тапсырыс береді, бала өзінің планшетінде үй тапсырмасын орындайды, барлығын жасап жатыр, тіпті репетитор жоқ, ол қосымшалар арқылы есеп шығарып отырады да. Сондықтан әркім өзінің әлемінде тұйықталып қалған заманда педагогқа өзінің идеологиясын оған сіңіру оңай емес. Ал бұл жерде мен әлі де көріністі, әрине сіз сұхбатқа келмес бұрын зерттейсің, жан-жақты сұрайсың, ақтарасың, ізденесің, аналитика жасайсың. Бұл көрініс әлі де жалғасып жатыр. Сондықтан бұл жақсы кейсті өзге мамандар, әріптестер түсінсе деген мысал айтып беріңізші деп сұхбатқа дейін өтініш айтқан болатынмын, түсіндім. Дегенмен сұхбаттың барлығы үнемі позитивті жаңағы бояуда болмайды ғой, Дархан мырза, өзіңіз білесіз. Қазір бір әсіресе қоғамда мынадай тарап кеткен пікір бар. Білім ақылы болса ғана сапалы деген. Келісесіз бе осымен? Жоқ, олай емес. Келіспеймін. Неге онда ата-аналардың барлығы тек ақылы мектептерге беруге ұмтылып, бар ақшасын құйып? Неге бұрынғыдай жалпы үй жақтағы, жалпы орта мектепке бере салу, қазір мотивация жоқ оған? Жоқ, әрине, ақылы білім беру, ақылы мектептердің артықшылықтары бар деп айтуға болады. Негізгі мектептің артықшылығы ол сапалы білім беру арқылы ғой. Ал сапалы білім беру ол сапалы мұғалім. Біздің Ахмет Байтұрсынов атамыз айтады ғой, мұғалім қандай болса, мектебі де сондай деп. Немесе мұғалімнің сапасынан ешқашан мектептің жаңа білім сапасы асып кете алмайды дегенде бір ұғым бар.
Сондықтан ең басты нәрсе ол бірінші мұғалімнің сапасы. Сіз қаншалықты мұғалімге көңіл бөліп жатсыз, қаншалықты мұғалімді жетілдіріп жатсыз, жаңағыдай мұғалімге жан-жақты жағдай жасап жатсыз деген нәрсе ғой. Екінші, ол әрине мазмұнға қатысты нәрсе. Сіз мазмұнды қаншалықты бұны тереңдетіп бере алу мәселесінде сіздің әдіс тәсіліңіз, заманауи әдіс тәсілдерді, жаңағы дағдыларды айтып жатырмыз, соларды қаншалықты беріп жатсыз. Бұл да қайтадан айналып келгенде мұғалім мен жаңағы мазмұнның тереңдігі мәселесі, сапалы мәселе. Үшінші, әрине ол менеджмент мәселесі, яғни дұрыс басшылық, иә. Міне осылар егер дұрыс ұйымдастырылса, ол мектеп сапалы болады. Бірақ бұл жердегі жаңағыдай зерттеу жұмыстарының несі де бар. Бұл тек қана ақылы мектеп қана осыларды жасап сапалы болады деген нәрсе жоқ. Ақылы мектепте де сапасы мектептерде өте көп. Қазіргі айқай шудың бәрі содан шығып жатыр ғой. Өте сапалы мектептер болғанмен жанында көп кісілер қалай ойлады? Мен жаңағы мемлекет өзінің жаңағы қаражатты қайтарып береді, қаражат жағынан жан басына шаққанда немен қаражат көмектесіп жатыр. Біз осыны істей қаламыз да бәлкім жақсы болып байып та қаламыз деген оймен де қаншама мектептер ашылып кетті. Бірақ бір мектеп ашу, бір мектепті басқару ол дүниедегі ең қиын жұмыс. Сіз оны сол өзінің жаңағы мамандығын жақсы көретін мықты мамандарға тапсыра алмасаңыз, мен өзім ғана басқарам, ана бір директорды алып келемін деп мәселені жасай аламын дегеннің ол іске аспайтын біз қазір көріп отырмыз. Қазіргі жаңағы Дайрабайдың нейді даудамай деген сол мәселе сол жақтан шығып жатыр да, көріп отырсыз мысалға. Сондықтан сапалы мектеп ол ақылы мектеп деген ойға келмейді. Ал жаңағыдай, бірақ әрине ақылы мектептер ол ата-ана да ол жерге инвестиция салғандықтан, ақы төлегендіктен ол мектептің мүмкіндіктері көбейеді әрине. Ең жай ғана мысал ол бір күндік жаңағы не? Жоспар. Бір күндік жоспар. Мысалға, сіз балаңызды таңертеңнен кешке дейін мектепте, ол түске дейін негізгі академиялық бағытта білімдерін алға, түстен кейін жаңағы үйірме жұмыстары, жаңағы топтық жұмыстар, жаңағы өзінің жаңағы құндылықтар арқылы әртүрлі нәрселермен айналыса алады. Бұл әрине баланың дамуын өте керемет жағдай жасайды. Сондықтан бұл жағынан плюстары бар деп айтуға болады. Осыған егер бұл да әрине қайтадан айтамын, дұрыс ұйымдастырылса, дұрыс өз мамандарына тапсырылса деп айтуға болады деп ойлаймын. Яғни білім инновация қорына қарасты лицейлер бар, қыздар лицейі, ұлдар лицейі, сосын ақылы мектептер бар, ағылшын тілді адаптивті мектептер бар. Барлығындағы білім сапасы бірдей. Әрине біз енді 30 жылдық бір экожүйе болғандықтан, біз мұғалімдерді жетілдіруге өте үлкен мән береміз. Мысалға, білім инновация лицейлерінің бітірушілерінің 10% көбінесе мұғалімдік таңдайды. Мысалы, дәл қазір Қазақстандағы білім кеңістігінде жұмыс істеп жүрген ер азаматтардың көбісі ол біздің түлектеріміз деп айта аламын. Тек қана білім инновация лицейлерінде емес, сыртта да айтуға болады. Біз бұған қатты мән береміз. Неге? Өйткені жаңа айтып отыр, мұғалім сапалы болмаса, білім ешқашан сапалы бола алмайды. Сондықтан біз бұны өте жақсы түсінгендіктен, біз бірінші күшімізді мұғалімді жетілдіруге саламыз. Біз мысалға олимпиадалық жетістігі бар оқушыларды біз мұғалімдікке бағыттай бастаймыз 10-11 класста. Сен мұғалім болсаң қайтеді, міне мықты олимпиадалық жетістіктерің бар, ертең сенен күшті мұғалім шығады, мына елге қызмет ету керек, сен сияқты жігіттер, қыздар қызмет етпесе бұл елдің болашағы қалай болады деген сұрақтар қою арқылы біз балаларды бағыттаймыз. Профориентациялық ықпал ету. Бұны біз ашық жасаймыз, бұл да. Неге? Өйткені бұл керек дүние. Өйткені сіз, мысалы, біздің қазір 40-қа жуық мектебімізде жыл сайын 200-ге жуық мұғалім ауысып отыр. 200-ге жуық мұғалім кетіп жатыр бізден. Бұл жерде кейбіреулер декретке кетіп жатыр, кейбіреулер академиялық отпускқа шығып жатыр, кейбіреулер жаңағы PhD-ға түсіп кетіп жатыр. Деген әртүрлі. Органикалық ауысымы. Бұл нормаль нәрсе бізде. 40 мектепте 200 адамның ауысуы. Біз 200 жас маман тартып жатырмыз деген сөз. Өздеріңізге мұғалімді өздеріңіз тәрбиелеп өзіміз жетілдіріп жатырмыз. Өйткені біздің экожүйеде біз солай жетілдірген бізге тиімдірек. Жаңа айттым ғой, тәрбиеші. Мен мысалы бұл мектептер тәрбиеші болған адаммын. Бұл мектептерді мен оқыған адаммын мысалға. Мен өзім тәрбиешімді көріп өстім, ұстазымды көріп өстім. Тура солай тәрбиеші болдым, тура солай ұстаз болдым, тура солай директор орынбасары болдым. Яғни менің алдымда әр ненің рөлдік бір үлгісі бар барлығының.
Сосын кейін жасап жатқан кезде өзімнің қабілетіме қарай мен де бәлкім өзімнің үлесімді қосуға тырысып жатырмын. Осындай бір экожүйе құрылғандықтан мұғалім бұл жерде ең басты адам. Сіз мұғаліміңіз бар болса, мұғалім жетілдіру дүниеңізді сіз егер бір ретке қойсаңыз, онда сіз қорықпай ары қарай бұл іспен айналысуға болады. Бірақ кейбір кісілердің батылдығына мен таң қаламын да, мұғалімдіктің несін білмей осылай жаңағы кәсіпкерлік рух қой, енді былай бәрін ұйымдастыра саламын деп кіріп кетеді, бірақ кейіннен бұл өте қиын жұмыс екен, уақыт өткеннен кейін көріп жатады, сөйтіп қиыншылықтарға тап болып жатады. Кейбір адамдар дегенде сіз нақты бір кейстерді ойлап отырсыз негізі? Сондай сәтсіздіктерді көзбен көріп қалған уақыттар болды ма? Әсерін көріп жатырмыз ғой қазір. Бәріміз соның әсеріндеміз. Мысалға кеше ғана естуімше жаңағы барлық мектептер тексерілсін деп тексерістер жіберіліп жатыр. Бұның барлығы неден болып жатыр? Әрине осындай кейбір кезіндегі берілген мүмкіндіктер дұрыс пайдаланбағанның мәселесі ғой, былайша айтқан кезде. Бір жағынан коррупциялық жағдайларда болды өткен жылы, барлығы біледі, соның да салдары болады шығар. Тексеріс бәлкім жинақылық үшін керек шығар. Әрине. Жалпы осыған дейін сіз айтқан әңгімелердің сөзден түйін, білім инновация қорына қарасты білім ошақтарының барлығындағы ең бірінші фокус әрине ол білім, бірақ негізінен мұғалім. Мұғалім. Бір мысал тағы берейін, жай ғана мысал. Кеше Жаутов олимпиадасы болды. Алматыда ешкім естімеген бір мектеп почти физматтан да асып кетті. Физмат мектебінен де алға шығып кетті. Енді мен жоқ, кешірім сұраймын, Астана Нұрорда алға шығып кетті да, ол тең түсті деп білем. Енді 2 алтын алды физмат мектебі, Алматы Нұрорда да 2 алтын алды. Жаутов олимпиадасында. Құтты болсын. Бұл ненің нәтижесі? Мұғалімнің нәтижесі. Ол жерге Муамер Гүл деген ең атақты мұғаліміміз, біз Астанадан оны жұлып алдық та Алматыға қойдық сол мектепке. Ротация жиі болады, ол мектеп сол 1 жылдың ішінде ол мектеп жетістікке жетті мысалға. Бұның бәрі мұғалімнің арқасы. Сондықтан мұғалім өте маңызды фигура бұл жерде. Яғни мен оқыған ең көп комментарийлердің ішінен айттым ғой, зерттедім, ақтардым, байқадым деп. Қарап зерттеген кезде Нұрорда және Спектрум мектептеріндегі білім ақысы тым қымбат деген пікірлерді байқаймын. Бұл қымбат ақы негізінен сол мықты мұғалімдер үшін инвестиция, дұрыс, әрине. Ал жалпы кейінгі кезде әсіресе соңғы 3 жылдағы негізгі фокус жасанды интеллект. Жасанды интеллекттен әрине біздің қоғам басында қорықты, сақтанды, жоламады, бірақ қазір балаларымыздың өзі кем дегенде ChatGPT-ді көшіріп алған уақытта мұғалімдер оны кем дегенде қолданып үйрену және дәл сол механизмдерді білу керек. Бұл адаптивтілік қалай жүзеге асып жатыр? Әрине, қазіргі ол тренд негізі, жасанды интеллект мәселесі. Бұл үлкен қазір сұрақтарды туғызып жатыр. Бұл жаңа бір үрдіс қалыптасып жатқан. Сондықтан бұл жерде біз әрине бұны как бір стратегиялық бағыт ретінде қабылдадық бұны. Нұрордадан тағы бірнеше Хиггсфелд шығу керек қой? Әрине. Сондықтан бұл мәселені біз өз жағымыздан негізі біз осыған дейінде біздің жаңа білім инновация лицейлерінің Bill.org деген біздің платформамыз бар. Бұл жерде балалардың жаңа 7-ші классқа түскеннен бастап бүкіл жетістіктерін ол сандық сүйемелдеп отыратын платформалар. Баланың бізде білім тексеру сынағы деген 90-ны міндетті түрде 1 рет өтеді. Ол балалардың академиялық білімдерін сапасын зерттеп отырады. Оған қоса әртүрлі жаңағы олимпиадалар, жарыстар, немесе үйірмелік жаңағы әртүрлі жарыстар, солардың барлығында осы баланың жасап атқан дүниелер, жетістіктері былайша айтқан кезде сол платформаға енгізіліп отырады. Бізде IDP дейміз оны, баланың яғни даму траекториясын бақылап отыратын. Сол жерде біз қазір жасанды интеллект арқылы ол платформада баланың бүкіл жаңағы жетістіктері, академиялық болсын, академиялық сыртында әртүрлі дағдылық болсын, бүкіл жетістіктер енгізіледі. Және әртүрлі жаңа психологиялық тесттер арқылы баланың былайша айтқан кезде даму траекториясына ұсыныстар жасайды. Бұл бала осы гуманитарлық бағытта дамытуға болады. Бұл бала жарылыстану бағытында дамытуға болады. Бұл бала олимпиада осындай дамытылу керек деген сияқты осындай мұғалімдерге былайша айтқан кезде жеңіл бір құрал ретінде біз қолданып жатырмыз. Негізінде біздің білім инновация лицейлеріндегі бір ерекшелік ол баланың, біз әр жеке баланың қызығушылығына қарай.
оның мықты жақтарын және әлсіз жақтарын ерте жастан, 7-8 класстан шығару арқылы және мықты жақтарымен ары дамыту арқылы біз айналысамыз. Осы жерде де жасанды интеллекттің біз үшін өте үлкен бір көмегі болып жатыр қазір. Бұл оқушыларға байланысты. Ал ұстаздарға байланысты жағы бізде бұл әрине сабақтың сапасы мәселесі бар. Енді мектеп болғасын ол 40 минуттық сабақтың сапасын өлшеу мәселесі біздің ең негізгі академиялық бағыттың мәселесі негізінен. Осы жерде бізде өзіміздің стандарттарымыз бар. Қалай оны бағалаймыз, сол сабақтың сапасын қалай арттыруға бағытталған жұмыстар. Былай айтқан кезде енді мен қысқаша былай түсіндірейін. Бір мұғалімнің 1.90-да сабағына кем дегенде 5-10 өзінің жаңағы әріптестері, басшылығы, немесе сырттан біз тарапынан келетін мамандар келіп сабағына кіріп, оны істейді, бағалайды. Міне осы жерде де жасанды интеллект арқылы біз ұстаздарға қай жерде не жетпей жатқанын, ана жерде бағалауда нақты көрсеткіштер бар, соларды да белгілеу арқылы, мысалы жас ұстаз болса, оны қай бағытта дамыту керек? Талдайды, мысалға сабақты қалай ұйымдастыра алды, тақырыпқа қалай кіре алды, өзінің нелері бар әрине. Сондықтан осы жағынан да қазір біз жасанды интеллекттің несін көріп жатырмыз. Ал жалпы келешекте біздің ойымыз, бұл жасанды интеллект қазір ChatGPT дейміз ғой, былайша айтқан кезде, бұл бізге көмекші құрал болу керек деген біз пікірді ұстанып отырмыз қазір. Яғни мынау жаңа сіздің адаптив деп жатырсыз ғой, бейімдеу арқылы, personalizing дейміз. Соған бұл өте жақсы келетін дүние. Әр бала, әрине ол мұғалімнің қадағалауында, ата-ананың да қадағалауында, бала оны трекинг жасап отыру керек, жаңағы онлайн ментор немесе жаңағы академиялық ұстаз деп айтайықшы, мысалға. Бала қай деңгейде тұр, қай жерге бара жатыр, не жасау керек, не жасамау керек деген сияқты. Осының мысалы қазір біз бір сабақта 25 бала отыр, мұғалім бәріне күші жетпейді ғой, өйткені 3 деңгейлі бала отыр. Біреу өте жақсы оқиды, біреу орта, біреу төмен. Осы жерде бізге не керек? ChatGPT-дің көмегі керек. Сол жерде жаңа сабақты өту немесе қайталау мәселесінде әр баланың қолында осы планшеттер арқылы, осы ChatGPT-дің көмегі арқылы, оған сұрақтар сұрау арқылы баланың жаңағыдай білім деңгейін қалған тұрған жерінен былай қарай жоғарылатып отыру мәселесі. Бұл жерде бір жақсы мұғалім көріп отырады, оған жаңағы кері байланыс беріп отырады, ата-ана да көріп отырады. Баланың былайша айтқан кезде сабақта және сабақтан тыс академиялық тереңдікті ары қарай талдап түсіндіріп беріп отыратын ChatGPT-дің өте үлкен мүмкіндіктері бар. Еніп жатыр ма? Бұны біз енгізіп жатырмыз қазір. Қазір OpenAI-дің бүкіл инструменттері бізге беріліп жатыр. Біздің мемлекетімізге рахмет. Қазір қаншама ақша төлеп, бәлкім әлемде 3-ақ мемлекетке берілді деп естідім. Бұл OpenAI-дің бүкіл осы білім саласы бойынша инструменттері. Біз оны қазір мына алдымыздағы уақытта соны мұғалімдерге оқыту арқылы, бірақ әрине біз өзіміз жеке платформа жасау арқылы, ол бір инструмент қой ол. Соны біз іске асырауды қазір жасап жатыр. Сентябрьден бастап бұл іске асады деп ойлаймын бізде. Сіз бір ата-ана ретінде оны көресіз деп ойлаймын келешекте. Көретін сияқтымын бұйырса. Өйткені бәрімізге де оны үйреніп біліп алғаны маңызды ғой. Ал STEM сабақтарда немесе информатика ма қалай аталады сабақ өзі. Соған жасанды интеллект пәні болып бөлек енгізілу жоспарда бар ма негізі? Балаларға жоғары сыныпта болсын. Әрине бұл қазір бұл жаңағы жасанды интеллектті қолдану, бұның алгоритмін түсіну керек қой. Бұл қазіргі бұл мынандай жағдайда тұрмыз. Мысалы кезінде мынау қалайша біз әріп тануды негізгі міндет қоямыз. Оқу керек, жаза білу керек қой мысалға. Сіз оқып жаза білмесеңіз, сіз қараң болып қаласыз. Тура сол сияқты ChatGPT-дің де алгоритмдерін сіз білмесеңіз, қалай сұраныс жасау керек, оны қалай қолдану керек, сізге сол дағдыларды үйренбесеңіз, сіз оқумен жаңағы оқи алмайтын адам халіне түсіп кету мүмкіндігі бар. Бұл үлкен бір қазір сұрақ белгісі болып тұр. Сондықтан біз қазір енді бұны жоғарғы білім және ғылым министрлігі өте жақсы бұны түсінген бір адам ретінде бұны қазір университеттерге енгізіп жатыр, оқушыларға және мұғалімдерге. Біз де осы жаңағы OpenAI-дің жаңағы айтып отқандай мұғалімдерді оқыту арқылы және бізде әрине бағдарламаларға бұл жасанды интеллекттің дағдыларын үйрету қосымша нелерін кіргіземіз, ол керек. Өйткені бала онымен жұмыс істей алу керек, былайша айтқан кезде. Жұмыс істей алмаса болмайды әрине. Ал Сүлейман Демирел университеті бар, онда жасанды интеллектті былай мамандық ретінде қарастырып, терең зерттеу басталды ғой, Әрине, Сүлейман Демирел СДУ университеті дейміз қазір. IT
мемлекетіміздің ең мықты айтишниктері сол жерде отыр. Өйткені солай ойлайсыз. өйткені олай ойлаймын, ол нақты факт. Өйткені неге? Ең жоғары ұпаймен СДУ университетіне түседі балдар. 130-дан төмен алса, СДУ-ға түсе алмайды. Былайша айтқан кезде Қазақстанның ең мықты IT мамандар СДУ-да қазір отыр, дайындалып жатыр. Сол үшін бұл біз үшін үлкен бір мүмкіндік. Біз жаңағы айтып отқан мен жасанды интеллектпен қатысты үлкен бір платформаны біз ол жердің алгоритмдері жазылу керек. Солында біз СДУ-мен бірігіп жасап жатырмыз бұны. Сондықтан СДУ-да өз тарапынан қазір жалпы министрлікпен келісіп жаңағы осы әлемдік деңгейде мықты IT саласы бойынша мықты қазір алда тұрған университеттермен келісім жасап қазір былайша айтқан кезде осы IT саласын жасанды интеллект бағыты бойынша үлкен бір жұмыстардың басын жасап жатыр қазір. Алдағы уақытта оны сіздер еститін боласыздар. Жалпы енді осы білім инновация лицейлерінің жаңағы олимпиадалық көрсеткіштері, жетістіктері үнемі шығып отырады, және менің ойымша жалпы көп ата-ана үшін, көп білім ошақтары үшін бұл қалыпты жағдай сияқты. Өзім оқушы кезде мысалы кәдімгі қазақ тілі олимпиададан, облыстықтан бірінші орын алып тұрсам, бірінші орынды тағы да КТЛ-дің баласы алып жатады деп үнемі, яғни бұл тұрақты түрде көрсеткіш. Прогресс болып жатыр ма, әлде сәл жетістіктер деңгейі түсіп қалды ма, қалай болып жатыр? Жоқ, қазір прогресс бар бізде. Соңғы жылдары шын мәнінде облыстық деңгейде болсын, республикалық деңгейде болсын, халықаралық деңгейде прогресс өте жақсы. Жалпы биылғы көрсеткіш бойынша облыстық деңгейде біз 1494 медаль жеңіп алыпты біздің лицей оқушылары. Өткен жылы бұл көрсеткіш 1397 болған екен, оның алдыңғы жылы 1336 болған екен. Ал кешегі өткен Жаутықов олимпиадасы бойынша біз осы жылы 72 медаль жеңіп алыппыз, жалпы білім инновация лицей оқушылары. Өткен жылы 60 медаль, оның алдыңғы жылы 46 медаль болған екен. Тура сол сияқты не бойынша да, алтын бойынша, бұл алтын өте маңызды ғой. Биыл оқушылары осы жылы 15 алтын алған екен, Жаутықов олимпиадасында. Өткен жылы 10 алтын алған, оның алдыңғы жылы 5 алтын алған екен. Жалпы осындай бір көрсеткіш бар, өсу бар деп айтуға болады. Яғни мұғалімдердің балаларды олимпиадаға дайындау өзінің методикасы бар ма? Бір құпиясы неде деген кәдімгі қарапайым сұрақ, бірақ енді олимпиада лицейдің негізгі компоненттерінің бірі ғой, білім берудегі, академиялық тереңдікті үйретудегі. Біз негізі балдарды лицейге қабылдағанда олардың жаңағы IQ тест арқылы аламыз ғой. Біз негізі көбінесе бізге түсетін балдар ол физика, математика бағыты, немесе биология, химия, жаратылыстану бағыты, салалары бағыты бойынша балаларды біз сол емтихандармен, олардың математикалық, логикалық қабілеттеріне қарай біз алғандықтан, ол балалардың барлығы осы жаратылыстану бағыты бойынша олимпиадаларға бейім балдар болғандықтан, 7-ші класста біз ол балдарды жақсылап, жан-жақты зерттеп, қай бала математикаға барған ыңғайлы болады, қай балаға биологияға барған, қай балаға физикаға барған сияқты, осыны дұрыстап бірнеше емтихандар жасау арқылы, осындай әртүрлі іс-шаралар арқылы балдарды белгілеп, ары қарай ол балдар мысалға күндіз түске дейін жаңағы сабақтарын оқыса, түстен кейін міндетті түрде бұлар жаңағы 2 сағат, күніне 2 сағат, аптасына белгілі бір сағат олимпиадаға уақыт береді. Өздерінің сонда бір қозғалыс бар. Мысалы, бұны біз әрине орталықтан біз оларды қадағалап отырамыз, бақылап отырамыз. Біздің өзіміздің лицейлер арасында олимпиада жарыстары болып отырады. Негізі мықты балдар сол жерден көрініп отырады. Сол жерде алға шыққан балдар ертең облыстық немесе Қазақстан республикалық деңгейде жақсы жетістіктерге жетіп отырады. Сондықтан бұл өте маңызды бір тренд, бұл олимпиада. Мен ойлаймын, жалпы лицейлер 90-шы жылдардан бері бұл қозғалысты біз қолдап істеп келе жатырмыз. Соның арқасында біздің түлектеріміз әрине 3 тілді білім беру моделінің арқасында, яғни ол қазақша, орысша, ағылшынша тілі, оған түркішені де қосуға болады. Бұл тілдерді де білудің арқасында біздің көптеген түлектеріміз осы соңғы 30 жылдың ішінде тек қана Қазақстан емес, халықаралық кеңістікте де өздерін жақсы көрсетті деп айтуға болады. Мысалы, ең үлкен Facebook, Amazon сияқты нелерде көптеген біздің оқушыларымыз бар.
немесе өзіміздің ұлттық компанияларда қазір жұмыс істеп жатқан көптеген оқушыларымыз бар. Бұның бәрі неге? Сол уақыттағы алған жаңағы академиялық тереңдіктердің, сол дағдыларының арқасы, тіл білгеннің арқасы ғой, былайша айтқан кезде. Ол балдар жас кезінде өздерінің жаңағы аналитикалық ойлау, сыни тұрғыдан ойлау, әсіресе сол жаңағы STEM деген сол пәндер арқылы үйренудің, өйткені физиканы ол басқаша дамытады сізді, математика сізді басқаша дамытады, биология сізді басқаша дамытады. Бұның беретін несі өте орасан зор да балаға. Бұл сұхбаттан енді сіз жаңағы түлектермен, жаңағы жақсы кейстермен, мақтанышпен айтып отырсыз, ал менің бүкіл жаңағы мақсатым соның неге, қалай болып жатыр деп біліп алып, құпиясын бәріне жайып салып, үйреніңдер, солай болыңдаршы деуге талпыныс сияқты болып көрініп тұр. Негізі енді кез келген адамдағы мақсат жақсыны көрмекке дейді ғой. Жалпы қазір билда білім инновация лицейлері Қазақстан бойынша нешеу болып тұрсыздар? 36 білім инновация лицейі бар қазір. Ауылдар бар қазір? Ауылдарда бәрі қамтылып отыр ма? Моноқалаларда бар, мысалы Екібастұзда бар, Арыс қаласында бар, Құлсарыда бар еді, бірақ қазір су тасқыны болғасын, оны біз Атырауға, әкімшілік солай ұйғарды, Атырауға тасыды ол лицейді, және Жаңаөзенде бармыз біз. Жалпы енді қоғамда тараған тағы бір пікір бар. Білесіз ғой өзіңіз, ауыл мектептеріндегі балалардың білім көрсеткіші, қала мектептеріндегі білім көрсеткіші үнемі теңеспей жатады деп. Әсіресе болған көрсеткіш ұлттық бірыңғай тестілеу. Сіздегі аналитика қалай болған? Қазір ол күні жүрген барлық автобустардың бейне жазбаларын дайындаймыз. Осман күйеу бала, сені мұнда қай жел айдап келді? Сізден көмек сұрап келдім, Екті мырза. Қайда жүрсең де жұмыстарыңды таста да кел. Қане, саған мекен-жайды жіберем. Аурухана полициясынан хабар келді. Бір адамның қолын оқсырып өтіпті. Ол негізі түсінікті нәрсе ғой. Енді ауыл мен қаланың арасында теңсіздік бар, білім сапасының айырмашылығы бар. Оны біз министрлікте жасырмайды, оны президент әр уақытта айтып отырады, оны қалай теңестіру керек мәселесін. Сондықтан қазір кезде келешек мектептері, оның жартысы осы аудандық орындарда салынды. Осы мектептер арқылы жалпы және қазіргі жасанды интеллект, диджитал мектеп деп жатыр, қазір соңғы шығып жатқан мәселе. Әртүрлі платформалар арқылы балаларды жаңағы ауылдық балалар мен қалалық балалардың арасын теңестіру мәселесі көзделіп жатыр. Көптеген жұмыстар жасалып жатыр бұған. Біз өзіміз білім инновация лицейлері тарапынан біз 400-ге жуық ауылдық мектептерді біз өз тәжірибемізді бөлісіп отырмыз қазіргі уақытқа дейін. Яғни 400-ден астам мектептердегі мұғалімдермен өзіміздің STEM бағыты бойынша, құндылықтарға қатысты бағыт бойынша, және басшылыққа қатысты бағыт бойынша, және олимпиадаға дайындауға қатысты бағыт бойынша өзіміздегі жинақталған нені сол аудандарға барып бөлісіп жатырмыз. Бұл да өз кезегінде оны тек қана әрине біз істеп жатқан жоқ, оны Назарбаев зияткерлік мектебі де өте жақсы атқарып жатыр. Яғни біздің бұл енді президенттің тапсырмасы болғаннан кейін барлығымыз оны бірінші РФМШ-да жасап жатыр. Сондықтан бұл бізге түскен енді ол борыш деп есептейміз. Біз өз тарапымыздан бұл істерді атқарып жатырмыз. Және де біздің бір ерекшелігі бізге мысалы жыл сайын 30 мыңға жуық бала емтиханға кіретін болса, оның 30-40% ауылдың балдары бізге келетін. Біз өзіміз аудандарға барамыз. Сол ауылдың балдары келсін деп. Жаңа айттым ғой, 10% мұғалім деген. Негізі сол жерден келеді. Ауылды балдардан келеді. Қаланың балдары олар кішкене көкжиектері өте кең болғандықтан олар әлемдік деңгейдегі мықты университеттерге барғысы келеді ғой. Бірақ ауылдың балдары кішкене қанағатшыл болады деген сияқты. Ол балдар жаңағы қабілеттері де әрине кем болмағандықтан, біз ол балдар арқылы келешекте жаңағы өз елімізде қалып ұстаз болуына жақсы мүмкіндіктер. Сол жағынан біз ол балдарды бағыттаймыз да. Сондықтан ауылдың балдарын біз барып, сол ауылдың балдарын іздеп тауып алып келуге тырысамыз. Сол аудандарға барып, өзіміздің емтихан болатын уақыттарын айтып, оларға алдын ала көмектесіп, кейбір аудандарға жаңағы апарып алып келетін жаңағы автобустарды ұйымдастырып деген сияқты трансфер. Бұл өте маңызды нәрсе біз үшін. Біз бұны жылдар бойы жасап келе жатырмыз. Өйткені ауылдың баласының қатысуы, сапасы бөлек. Әрине, бірақ
түскен кезде ол жаңағы енді бил ниш РФМШ бұлар енді кішкене бір брендке айналып кеткесін балдар көп дайындалып келеді ғой. Дайындалған бала мен дайындықсыз баланың нелерін біз көріп жатырмыз қазір. Оны да қалай шешу керек екенін ойланып жатырмыз. Алдағы уақытта бір шешімдер табармыз. Бірақ шынымен ақылды балдар, ол балдар келіп түседі. Былайша айтқан кезде. Әлеуметтік осал топтарға біз 10% орын береміз. Оларды бөлек жарыстырамыз. Яғни ол ауылдың баласы, әлеуметтік осал топтар бөлек жарысады олар. Яғни былайша айтқан кезде біз 2 сынып оқушы алатын болсақ, яғни 25-50 бала алатын болсақ, оның 10% ол әлеуметтік осал топтың балдары. Олар өздері бір-бірімен жарысады. Және 1000 бала деген не бар, емтихан бар. Ол таза ауылдың балдары үшін біз оларға 15% орын бөлеміз. Сондықтан былайша айтқан кезде 25% билде оқып жатқан балдар ол 1000 баламен әлеуметтік осал топтың балдарына осындай мүмкіндіктер де бар. Себебі жаңағы мынандай түсінік бар ғой, жаңағы бил тек қана жақсы балдар таңдап алып оқытып жатыр деген сияқты. Негізі ондай емес. 25% бала ол бізде ауылдың балалары келіп оқып жатыр бізде. Ол 25 бала деген 25% деген аз нәрсе емес негізі. Қалай болғанда да ауыл қала болып бөлінбей бала қайда дүниеге келетінін таңдамады ғой, бірақ бала білімді болуды таңдайды ғой. Сондықтан бұл енді шыны керек білім инновация лицейлері қаншама жылдан бері, қаншама 10 жылдықтан бері жүйелі жұмысын және үнемі тұрақты түрде жақсы көрсеткіштерін танытып келе жатыр. Бұл сұхбаттағы негізгі мақсаттардың бірі біз енді президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы мысалы кемелдену туралы айтады. Үнемі мысалы кеше құрылтайда айтып жатыр, академиялық білімге көбірек фокус қойылу туралы көп дүниелер айтылды. Рухани дамуға қатысты, рухани дамудың жаңа кезеңі туралы айтылып жатыр. Сәйкесінше бұл мақсаттарға жету үшін ең бірінші менің ойымша субъективті пікір менеджмент, педагогикадағы менеджмент дұрысталу керек. Бірақ менің ата-ана ретінде, жалпы үнемі бақылап жүретін журналист ретінде байқайтыным, бізде педагогика ол ұстаздық, сабақ беру, білім беру. Мен әлі өте сирек көремін адамдарды менеджментті ұйымдастыра алатын, жоспарлай алатын бір жүйелі стратегиясы бар. Ал сіздердегі стратегияның негізгі қағидалары немесе арнайы оқытылатын мамандар, дүниелер қалай жүзеге асып жатады? Енді жаңа басында да осы мәселені негізінен айтуға тырыстым. Өйткені менеджмент өте маңызды. Мектепті басқару, мектептегі көшбасшылық өте маңызды дүние. Өйткені директор өз ұстаздарына жағдай жасамаса, олардың жаңағы дер уақытында өз мамандығы бойынша, саласы бойынша жаңартып тұруды қамтамасыз етпесе, мысалға да, дер уақытында ол мұғалімдерінің жаңағы енді әр мұғалім кейде шаршайды. Осындай жағдай мұғалімдер болады, істен шаршайтындар болады. Осы уақытта сол мұғалімдерді уақытысында көріп, оларды бәлкім жаңағы түрлі семинарларға жіберіп, олар қайтадан жандандыру мәселелерін директор қолға алмайтын болса, ол мектепте сапалы мұғалім, сапалы жұмысын жүргізе алмайды. Сондықтан бұл жердегі ең негізгі адам әрине директор. Сөзіңізді білем, кешірім сұраймын, бірақ мәселе директорда емес қой. Мәселе бұл желіні басқаруда, желіні жоспарлауда, тұрақты түрде сабақтастықта ұстап отыруда емес пе? Соны мен айтып отқаным, біздің қордың да негізгі міндеті осы директорларды жетілдіріп отыру. Біз міндетті түрде өзіміздің жоспарлы түрде директорлардың жаңағы мысалға айтайық, MBA оқуларына барып қайтады, мысалға кейбір директорларымыз. Жіберіп тұрасыздар. Жіберіп тұрамыз міндетті түрде. Мысалға өзіміздің жаңа көшбасшылық семинарларымыз бар, міндетті түрде олардан өту керек. Заманауи әртүрлі трендтер болып жатыр. Мысалы қазіргі біз кеше ғана семинар өткіздік. Ол жердегі біздің негізгі мәселеміз осы балалардың жаңағы танымдық дағдыларын, жұмсақ дағдыларды, соған қалай көңіл бөлеміз. Егер бір директор осыған көңіл бөлмейтін болса, осынан жеті назарында ұстап тұрмайтын болса, осыған қатысты мамандарды қалай жетілдіру, осы мәселені қолға ұстамайтын болсақ, бұл біз үшін үлкен бір оқушыларымыз үшін үлкен бір былайша айтқан кезде мүмкіндіктер жіберіп алу мәселесі деген мәселені көтердік. Сондықтан бұның барлығына біз әрине қор тарапынан мониторинг етіп, директорларымызды өзіміздің ел ішінде немесе міндетті түрде шетелге сапарларға жіберіп отырамыз. Кеше ғана біздің 10 шақты директорымыз
Гонконгтан келді. Сол жердегі білім беру орталықтармен танысып, университеттермен танысып, олардың қандай өзгерістері болып отыр, оларда қандай қазіргі жаңалықтар болып отыр, солардың бәрімен танысып келіп, жалпы басқа директорларға осылай өздерінің тәжірибелерін бөлісу жұмыстарын жасап жатыр. Бұл міндетті түрде әрине жасалыну керек дүниелер. Және білім инновация лицейлерінің өзінің бір келісімдері бар, меморандумға қол қойған халықаралық университеттері бар. Қанша университетпен келісім бар? Енді өте көп халықаралық университеттермен келісім. Мысалға келісімдерде қандай бонустар болады? Мысалға RSI деген MIT-ге қатысты өте сондай беделді білім беру орталығы бар. Бұл жерде балалар егер жаңағыда 2-3 ай неден өтсе, семинары немесе жаңағы зерттеу жұмыстарымен өтсе, ол балаларға кәдімгі Ivy League университеттеріне түсу есіктері ашылады. Мысалы, біз олмен қарым-қатынастамыз, біз олмен қол қойған. Бәлкім Қазақстанда ол көп нелер жоқ, ондай нелер. Тура сол сияқты Европада бірнеше университеттермен келісім шарттарымыз бар. 10-11 кластарда балдар сол жердің жаңағы зерттеу орталықтарына барып, сол жердің профессорларымен бірге, біздің оқушылар бірге жұмыс жасап, зерттеу жұмыстарын жасайды. Бұл келешектегі сол университет немесе сол сала бойынша өздеріне түсулерін өте үлкен мүмкіндіктер ашады. Енді қазір осы соңғы жылы біз Қытайдағы Шэньчжэнь университеті бар, Гонконгтың CTV университеті бар деген сияқты. Көптеген университеттермен қарым-қатынастамыз. Олардың көбісі бізді біледі. Енді мынау әсіресе соңғы жылдар, мысалы, оңтүстік Кореяның KAIST университеті, UNIS университеті біздің өте көп оқушыларымыз бар. Олар өздері келіп, біздің мынау республикада халықаралық олимпиадаға жеткен оқушылар өздері жаңағы гранттарын беріп, өздері алып кетіп жатыр да, өйткені олардың академиялық жетістіктерін білгендіктен. Өте көп университеттер бұндай нелерде жұмыстарымыз жүргізіп жатқан. Сіз ата-анасыз. Иә. Балаларыңыз? Үлкен қызым 2-ші курс оқиды, математика. Оқушы бала жоқ? Бар балам. Ұлым 11-ші класс оқиды, қызым 6-ші класс оқиды. Ал егер мектеп тарапынан ұлыңызды мұғалім болуға бағыттай бастаса, сіз ата-ана ретінде оған қалай қарайсыз? Әрине, мен үлкен қуанышпен қарайтын едім, мен де. Өйткені сіз мұғалімсіз ғой. Мысалы, сіздің байқауыңызша балаңыз, білмеймін, IT болайын деп жатыр, маман болайын деп, немесе менеджер, басқарушы менеджер болайын деп жатыр. Бірақ оның мұғалімі мұғалімдікке бағыттап жатыр. Сіз қалай қарайсыз оған? Ата-ана ретінде ма? Мен ата-ана ретінде өте дұрыс қараймын. Себебі, өйткені былай ғой, енді ол мұғалім бекерден бекер айтпайды біріншіден. Ол баланың жаңағы бүкіл немен айналып жатқанын, мұғалімдіге деген оның несі бар ма? Біріншіден қалаушылық бар, оның бәрін білгендіктен бар. Айтпасам, қалауы болмаған немесе оның бір дағдысы ол жақта даммай жатқан оқушыға сен мұғалім деп айтпайды ешкім. Сіз сөйлесесіз. Иә, сөйлесіп, иә. Оның бірақ егер мұғалім ұсынып жатса, өте жақсы қараймыз біз ол мәселеде. Мұғалім әрине баланы ең жақсы танитын адам ғой. Кейде ата-анадан да жақсы мұғалім танып жатады. Сондықтан мұғалімнің бұл жерде пікірі маңызды, шын мәніне айтқан кезде. Яғни мұғалім мен ата-ана үнемі байланыста болу қажет. Міндетті түрде. Баланы мектепке жіберіп, болды жауапкершілік сенде, сүйегі менікі еді сенікі деген жоқ. Деген жоқ. Ал егер 6-шы сыныпта оқитын қызыңыз, әлеуметтік желілер жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, қыздарға қатты әсер етеді екен деп. Сондай жағдайда жүргенін байқасаңыз, қандай әрекет жасар едіңіз? Біріншіден әрине отырып ата-анасымен сөйлесеміз, яғни өзім жұбайымен отырып сөйлесем, қандай біз қай жерде бұл қызымызға көңіл бөле алмай жатырмыз. Бір жерде, не істейміз? Бір жерде бір кемшілік болып жатыр ғой. Бір жерде бір көңіл бөлінбей жатыр мысалы. Келесі мәселе ол мектепке барып, жаңағы сынып жетекшісімен, тәрбиешісімен сөйлесу керек. Қандай мәселе болып жатыр? Біз қалай көмектесе аламыз ол қызға? Сондықтан бірлесе отырып, жаңағы бізде педконсилиумдар дейді ғой, мысалға, сол бірлесе отырып біз ақылдасып шешкен жақсы да, сол кезде сіз толық картинаны көре аласыз да. Әйтпесем, баланың енді ішкі дүниесінде не болып жатқанын сіз бірден бай айта алмайсыз ғой. Сондықтан жан-жақты қарап, ақылдасып, барып қызға жаңа көмектесу жолдарын қарау керек. Әсіресе қыз балаларға. Иә. Негізі қазір енді жасырып қайтеміз, мынандай көрініс қой, сіз таңнан кешке шейінгі ақылы мектепке қандай ата-ана береді?
өзі таңдан кешке шейін жұмыста жүретін ата-ана телефон жайында өзі баспен кіріп кеткен жұмысқа. Ал мектептер негізінен көбіне ата-аналардың белсенді қатысқанын қалайды. Бірақ мазаламашы деген режимдегі де ата-аналар бар. Осыған қатысты сіз тәрбиеші болған, мұғалім болған, директор болған, қазір осының барлығын менеджментіне отқан адам ретінде айтыңызшы эксперттік көзқарасыңызды ата-аналарға. Әрине қазір жалпы мынау ақылы мектептерде де ол проблемалар бар. Ата-аналар көп келгісі келмейді. Өйткені жұмыс басты барлығы. Балаларын тапсырып қойдым болды деп. Сендер тәрбиелеңдер деген әрине бұндай қарым-қатынас бар. Бірақ бұл жерде біз жаңағы біздің мектептерде ата-аналармен жұмыс жасайтын арнайы директордың орынбасары бар. Ата-аналармен жұмыс жасайтын. Бұл былайша айтқан кезде әр мектепте бір 20-30% активный ата-аналар болады, белсенді ата-аналар болады. Сол ата-аналармен былайша айтқан кезде стратегия құрылады. Қалған ата-аналарды біз қалай мектепке алып келе аламыз деген. Ата-ана комитеті дейді ғой. Өйткені шын мәнінде баланың жетістігі ол ата-ана ұстаз арасындағы қарым-қатынасқа байланысты. Бұл қазір дәлелденген дүние. Егер ата-ана ұстазбен бірігіп, екеуі жаңағы қоян қолтық араласып, екеуінің де рөлі өздерінің рөлдері бар. Солай бірігіп балаға көмектесу жолдарын жүргізбесе, қазір балаға беріліп жатқан көптеген жаңағы пайдалы нәрселер баланың бойына сіңбей жатады деп айтсақ болады. Сондықтан бұл жерде ол үшін не керек? Ата-ана мектепке келу керек. Мектептің немен айналысып жатқанын түсіну керек. Өзінің рөлі, қай жерде өзінің рөлі басталатынын білу керек. Сондықтан біз айтамыз, бір баланың қуанышына екі адам шынайы қуанады. Ол бірінші ата-анасы, екінші ұстазы. Сондықтан екеуі бір-бірімен жаңағы бір командалық рух, бір коллаборацияны дұрыс ұстайтын болса, ол кезде балаға көптеген жақсы дүниелерді жасауға болады. Сондықтан мені тыңдап отқан ата-аналар бар болса, мектепке араласулары керек міндетті түрде. Бірақ бұл жерде әрине мектептің құндылықтары болады, мектептің миссиясы болады, мектептің өзінің жаңағы стратегиясы болады, мектептің өзінің жаңағы ұстанымдары болады. Міне осыларды түсіну үшін менің балама бұл мектеп не беріп жатыр деген сұраққа жауап беру үшін ата-ана мектепке келу керек қой. Бір проблема болған кезде, мектепке келген кезде үлкен қақтығыстар, үлкен мәселелер сол жерден шығып жатады. Ал негізінде көп мәселе егер ата-ана мектептің ішінде болса, мектеппен араласып отыратын болса, көп мәселелер өздігінен шешіліп кетіп жатады. Сондықтан мектепке көп араласу керек ата-аналар. Бірақ Құдайға шүкір, қазір мен былай айтсам болады, қазір саналы ата-аналар өте көп, саны көбейіп жатыр. Жыл өткен сайын өздерінің балаларына жаңағы сапалы түрде олармен бірге уақыт өткізетін, мектеп өміріне араласатын ата-аналардың саны қуанышқа қарай көбейіп жатыр деп айтсақ болады. Өткен жолы не себепті балаңды Нұрордаға бердің деп таныс әріптесімнен сұрап отырмын да. Өте қатты жұмыс басты. Өзі де, жары да, екі баласы да сол Нұрордада оқиды екен. Неге олай істедіңдер десем, күні түні жаңағы дала көрмей жұмыс істейміз ғой, отбасы болып балаға тәрбие беріп жатқан жоқпыз ғой, ең болмаса сол мектеп берсін, ол жерде тәрбиені дұрыс береді екен ғой дейді. Бұл қысқа ғана комментарий, менің ойымша көп нәрсені сипаттап тастады. Енді, көптеген ақылы мектептердің арасында мониторинг жүргізетін болса, осы білім инновация лицейлерінде көбіне отбасы институтына фокус көп. Жаңағы детальдармен кәдімгідей байқалады. Көріністі әлеуметтік желісінде де көрініп жатыр. Сондықтан ол әріптесімдікі бәлкім дұрыс шығар. Бірақ сіз өзіңіз ата-ана ретінде, студент баласы бар, жоғары сынып, орта сыныпта баласы бар ата-ана ретінде және педагог ретінде айтыңызшы, қазіргі білім беру саласына, орта білім саласына әсіресе қандай жаңалықтар қажет, аса қажет, шұғыл қажет? Ата-анаға қатысты ма, жалпы ма? Білім беру саласына. Білім беру саласына. Ата-ана ретінде де, мұғалім ретінде де. Енді жаңағы айтылған қазір енді басты мәселе білімнің сапасына үңілу ғой. Біз қазір жалпы жаһандану кезінде, қазір жалпы әлемде егер біз мықты мемлекет болуды мақсат етсек, ол әрине қазіргі мектеп қабырғасында отырған оқушыларға тек қана өзіміздің отандық деңгейде ғана емес, әлемдік деңгейде бәсекеге қабілетті балаларды шығаруымыз керек. Олар қазір әлем кішкентай бір ауыл халіне келді, білесіз.
Біздің көптеген балаларымыз қазір әртүрлі халықаралық өте мықты университеттерде білім алуда. Осы жаққа балаларды дайындау үшін, және өзіміздің де отандық мықты университеттерге де дайындау үшін, келешекте мықты азамат болып қалыптасу үшін біз сол жаңағы білім сапасымен айналысуымыз керек. Ең бірінші қазір осы жерде жаңағы айта кететін жағдай, ұстаз ата-ана арасында қарым-қатынас, диалог, былайша айтқан кезде осыны дұрыс құрастыру жолдарын ары қарай дамыта беруіміз керек. Әрине ұстаз өте басты фигура бұл жерде. Ұстаздарға біз көмек беруіміз керек. Мен кейде былай директорға айтқанда айтам, ұстаз ол мысалға бір футбольный командамен айтатын болсақ, допты теуіп жатқан кім? Ұстаз ол жерде. Ал біз ата-ана, директор барлығымыз ол біз отырмыз сыртта. Көрдіңіз ба? Жанын салып жатқан адам ол ұстаз ана жерде. Вратарь кім? Ұстаздар жалпы. Қақпашы да? Бәрі ұстаздар қауымы ғой енді. 11 ойнап жатқан ойыншы ол ұстаздар, тәрбиешілер ұстаздар. Ата-ана мен мектеп басшылығы немесе басқа мүдделі тараптар осыны жақсы түсіну керек. Біз ұстаздарға көмектесуіміз керек. Ұстаздарға үлкен қолдау білдіруіміз керек. Бұл өте маңызды бір көзқарас. Жаңағы ата-ана келіп, мен сендерге тапсырдым, ақымды төлеп жатырмын, болды сен үйретіңдер емес та. Немесе жаңағы білім басшысы сен айлығыңды алып жатсың, жұмысыңды дұрыс жаса емес. Бұл жерде шынымен жаңағыдай құндылықтарға негізделген, сенімгерлікке, жаңағыдай қалай айтайық, дұрыс бір атмосфераны қалыптастыруға бағытталған бір қарым-қатынас стилін құрастыру керек та мектептерде. Сол кезде біз бұл әлемде осы мәселе көтеріліп жатыр қазір. Әлем балалармен айналыса алмай жатыр қазір. Біз осы мәселесі бойынша бір өткен жылы мен бет-шоуға барған едім Англияда. Осы көріп жатқанда Бирмингем университетінің мынау character education дейді олар, жаңағы құндылықтарды зерттейтін орталығына тап болдым. Солармен таныстық. Сөйтсек, әлемде жалғыз орталық екен, Бирмингем университетінде ашылған Jubilee character education дейді. Олар кәдімгі академиялық ғылыми тұрғыдан осы мектептердегі құндылықтар балаларға қалай әсер етеді, немесе олардың болмағаны балаларға қалай зиян беріп жатқан, зерттеп жатқан орталық екен. Мысалы, мен қатты қуанып, ол кісілермен барып танысып, біз ол кісілермен меморандумға отырып, біз осы мәселені көтеріп жатырмыз деп, ол кісілерді Қазақстанға шақырып, ол кісілер өзінің мамандары келіп, бізді зерттеп, біздің сұранысымыз мынандай болды, бізді зерттесеңіздер. Яғни біз академик тұрғыдан, ғылыми тұрғыдан бізді зерттеп, біз қай жерде мүмкін қателесіп жатқандай жақтарымыз мүмкін. Мүмкін жақсы жасап жатқан, осыны біздерге бір фидбәк, кері байланыс берсеңіздер деген сияқты осындай жұмыстарды жасадық. Сондықтан енді ол кісілердің де айтуы бұл өте маңызды қазір тенденция осы. Яғни біз ұстаздарға жалпы ата-ана ретінде, мектеп басшылары ретінде дұрыс көзқарасты қалыптастыруымыз керек. Мен өзім директор болып істегенде бұның өте көп пайдасын көрдім. Өзім практикада. Мысалға, бізде көбінесе лицейде жас ұстаздар жұмыс істейді. Жаңа айттым ғой, тәрбиешіліктен ұстаз болып келеді. Сонда ата-аналар айтады, но мен баламен жасты ұстаз ғой, не береді менің балама? Не істеп жүр мына бала? Сәл бір проблема шықса, айттым ғой саған. Мына бала несі жоқ, тәжірибесі жоқ деген сияқты. Не бітіреді деген сияқты. Содан бір осындай, 2-3 рет осындай кездестім да, кейіннен бұны қалай шешем деп ойладым. Содан кейін әр жиналыстарда, ата-аналармен жиналыстарда, әсіресе бірінші қыркүйекте мен мұғалімдерді шығып таныстыратын болдым. Мына менің мұғалімім, бұл СДУ-ды бітіріп келген мықты информатик. Жасына қарамаңыздар, өте білікті маман деп. Немесе жаңағы мынау Казгуды бітіріп келген мықты қазақ тілі мұғалімі. Мынау осындай деген сияқты. Өйткені олар директордың аузынан естігенде дұрыс көзқарасты ата-аналар басқаша қабылдайды мәселені. Көрдіңіз бе? Бұның өте көп мен пайдасын көрдім. Сондықтан ата-аналар бірінші мысалы 7-ші класста ата-аналар келеді ғой. Ата-аналар келген кезде біздің ата-ана комитеті болады. Солармен бірге ата-аналарды қарсы алып, біз ата-аналар жалпы бұл лицейде қандай ұстанымдар болу керек, қандай көзқараста болу керек. Енді олар 7-ші, 8-ші, 9-ші кластың ата-аналар біледі ғой, әсіресе комитет жұмыс істеп жатқан. Өздерінің жаңағы жұмыс істей алмай жатқан ата-аналар бар, іштеріндегі бүкіл проблемаларды сезініп жүргесін, жаңадан келген ата-аналарға дұрыс жол көрсетіп отырады. Сол кезде олар да дұрыс көзқарас қалыптасады, дұрыс ұстанымдар қалыптасады. Бұл мектептің жұмысын әлде қайда жеңілдетеді.
қор мұғалімдерді оқытады, квалификациясын өсіреді, барлық жағдайды жасайды, қасына көмекшісін қойып қояды, тьюторлары бар, бәрі бар. Ал жалақысы министрліктің стандартына сай ма, әлде қордың өз жалақы статустары бар ма? Біз жаңағы ұстаздарымызға және тәрбиешілерімізге біз үстемақы төлейміз өз тарапымыздан. Біздің мысалға айтайық 36 лицейде қазір 1000-ға жуық ұстазымыз ротацияда жүреді. Ауысып жүреді. Ауысып жүреді, 2 жыл жұмыс істейді, 3 жыл жұмыс істейді. Негізі 4-5 жылда бір рет ауыстырамыз біз. Бір жерде тұрақтай алмайды. Бір жерде тұрақтай алмайды. Оның өте үлкен плюстары бар, бірақ минустары да бар әрине. Осындай ротацияға келіскен ұстаздарға біз әрине ол мемлекеттік мектептен де айлық алады, 300, 400, 500 өзінің санаттағы тәжірибесіне қарай. Біз қосымша оның нелеріне қарай, жаңағы профессионалдық түрде қабілеттеріне қарай, мысалы мықты олимпиадаға дайындайтын болса қосымша ақы, IELTS білетін болса қосымша ақы. Бонустар болады мысалға. Және семьялық жағдайына қараймыз. 4 баласы болса, соған қарай, өйткені 4 баласымен енді өмір сүруде оңай емес қой мысалға. Деген сияқты сондай біз ол ашық, кәдімгі әр мұғалім өзінің несін есептей алады. Бізде оның барлығы біздің қорымыздың Билорг платформасынан тұрады. Әр мұғалім өзінің ақшасын есептеп, маған түскен ақша осындай деп біліп отырады. Одан қысқаша айтсақ, мысалға мемлекеттен 300-400 айлық алып отыратын болса, біз қосымша бәлкім тағы 300, мүмкін 400 қосымша айлық беруге тура келеді. Егер басқа мектептің мұғалімдері 300-400 мың алса, сіздерде 700-800 мың алады. 600-700 сондай айлықтар алады деп айтсақ. Мен де мұғалім болым келіп кетті ғой. Жақсы, бұл әзіл. Бұл жерде бір қоса айтып кетейін, жаңағы біздің бұл ақшаны қайдан алып жатыр деген ақылы сұрақ келеді. Бізде ақылы мектептеріміз бар, жаңа айтып отқан. Сол жерден түскен пайданы біз осы 36 білім алған лицейлерінің ұстаздарын үстемақы ретінде таратамыз. Яғни Нұрорда, Спектрум деген сияқты мектептегі ата-аналар төлеген қаржы білім инновация лицейі, ұлдар лицейі, қыздар лицейінің ақшасына айлығына кетіп жатыр. Сондықтан ата-аналарға айтамыз, сіздің беріп жатқан ақшаңыз Қазақстанға қызмет етуіне, білім саласына өз үлесін қосып жатсыздар. Аямаңыздар деп айтамыз ақшасын. Кейбіреулер ойлайды ғой, жаңа Нұрорда көп алып жатыр деп. Сондықтан бұл жерде ондай нәрсе жоқ. Мысалға жаңа Спектрумды айтып кеттіңіз, өте ақысы жоғары. Спектрум өзінің сегментінде ең арзан мектеп. Спектрум өйткені ол Кембридж бағдарламасын беретін мектеп. Біз Спектрумнан көп те пайда көріп тұрған жоқпыз мысалға. Бірақ әрине ол біздің экожүйемізде болу керек болғандықтан, біз оны стратегический бағыт болғандықтан оны жасап отырмыз. Сондықтан мысалы бір Нұрорданы алайық. 60-70% ол өзінің мұғалімдерінің жалақысына кетеді, 60-70%. 10-15% ол мектептің өзінің шығындарына дамуына кетеді. Әртүрлі коммуналдық шығындары, немесе өзінің дамыту не бар. Сонда қорға беретін ары кетсе бір 10-15% ар шетінде. Осындай нелерден арқылы біз оны алып, өзіміз сол білім инновация лицейлеріне көмек ретінде жіберіп отырамыз. Кішігірім аудит болып кетті енді. Жақсы, қандай жоспарлар бар бұйырса? Жалпы біз осы жаңағы мынау білім берудегі сапалы білім беруді көп айттық қой. Бұны Қазақстанның бір өте ұтымды жағы халықаралық білім беру стандарттарын өте ұтымды енгізіп жатыр Қазақстан қазір. Мысалы, оны Назарбаев зияткерлік мектептерінен көруге болады. Бұл былайша айтқан кезде еліміз үшін жасалған өте үлкен. Қандай бағдарламаларға сәйкес? Ол халықаралық бағдарламаларға сәйкес. Мысалға, және сонымен қоса бізде жаңағы ақылы мектептердің, мықты сапалы мектептердің көбеюі. Мысалға, оның бәрі халықаралық бағдарлама ғой нәтижеде бізге келіп жатқан. Оның барлығы біздің кеңістіктегі тәжірибенің алмасуы. Былайша айтқан кезде біздің адамға салынып жатқан үлкен бір тәжірибе инвестицияда. Осы жағынан өте маңызды. Сондықтан біз соңғы 5 жылдың ішінде осы мәселені көп ақылдастық. Жалпы біз енді ГОСОны орындап жатқандықтан, бірақ біздің балаларымыз ол көбінесе емтиханмен таңдалып келіп жатқандықтан, оқушыларымыз жағы 30% шетелдік университеттерге түсуге тырысады. Ал оған дайын болу үшін сіздің де алған біліміңіз, дағдыларыңыз соған сәйкес болу керек болғандықтан, біз өз директорларымызбен, өз мамандарымызбен ақылдасып,
бірінші рет осы Астана Ұлдар лицейі директор басында өздерінің ұстаздарымен бізге келді. Осыдан 2 жыл бұрын біз IB бағдарламасына өткіміз келеді. Біз ата-аналарымызбен ақылдастық, оқушыларымызбен ақылдастық, ұстаздарымызбен ақылдастық. Егер қор қарсы болмаса, қолдайсыздар ма деп. Әрине оның белгілі бір шығындары бар, басқасы бар. Біз оған қарсы болған жоқпыз, біз қуандық. Яғни бұндай дүниелер жоғарыдан жаңағы бастырылып айту, ол ыңғайсыз, ол жүрмейді ол дүниелер. Ал керісінше бір директор өзі көшбасшылық жауапкершілігімен, жаңағы өзінің ұстаздарымен, ата-аналармен осындай шешім қабылдаса, мен өзім жеке басым өте қатты қуандым. Біз оны қолдадық. Міне Қазақстанда дарынды мектептер арасында бірінші болып олар MYP жаңағы бағдарламасының авторизациясын алды мысалға. Бұл өте керемет бір біз үшін қуаныш болды. Және осы кезде көптеген мектептеріміз, біздің биыл мұғалімдері, әкімшілігі бұл лицейге келіп, бұл программа қалай жүріп жатқанын кеп көріп, көбісі қызығушылық танытып, қазір дәл қазіргі таңда бірнеше білім инновация лицейі уже кандидат болды осы неге, IB-ге. Яғни IB бағдарламасы ол біздің білім инновация лицейлерінің экожүйесіне өте сәйкес болғандықтан, біз бұның шынымен лицейлердің өткенін қалап отырмыз қазір. Әрине ол бәрі бірден болмайды, ол әр лицей өз жағынан қабылданатын болса, осымен өтеді. Және тағы бір қуанышты жағдай осы биыл біздің СДУ университеті де IB жаңағы сертификациясын беретін орталыққа айналды. Бұл Орта Азиядағы жалғыз университет қазір. Ол жердегі жаңағы бүкіл MYP, PYP, DP сертификация мұғалімдерге бере алады, оқып атқан. Яғни СДУ-ды бітірген мұғалімдер бірден сол немен шығады. Сондықтан біз енді СДУ-мен тығыз байланыста болғандықтан, неге осы бағдарламаны ары қарай Қазақстанда дамытпасқа деген сияқты. Бір шетінен кейбір адамдардан сұрақ болуы мүмкін. IB ол енді халықаралық бағдарлама, өзіміздің ұлттық құндылықтарымыз қайда кетеді деген сияқты сұрақтар болуы мүмкін. Бірақ бізде енді IB-ді енді зерттеп жатқандықтан, IB шын мәнінде ол жаһандық құзыреттілік береді, жаһандық көзқарас береді, бірақ ол әр ұлт өзінің ұлттық бірегейлігін сақтай отырып, жаһандыққа көзқарасқа апаратын бір бағдарлама. Осы жағынан өте біз үшін ұтымды бір бағдарлама негізінен. Қателеспесем, IB бағдарламасы әр мемлекеттің, ұлттың және халықтың дәстүріне сәйкестендірілетін өзінің пункттері бар. Ол жердің талаптары бар. Бір ғана мысал айтайын, мысалға Астана Ұлдар лицейі өтті дедік қой, жаңағы дене шынықтыру мұғалімдері бағдарламаларын ұсынады ғой мысалға. Сол кезде оларға бір ескертпе келгенде, сіздердің ұлттық ойындарыңыз жоқ па деген сияқты. Көрдіңіз бе? Яғни футбол үйрет, жаңағы баскетболды үйрет, бірақ ұлттық ойындарыңыз жоқ па деген сияқты. 30%-ға жуық өздерінің жаңағы садақ ату, асық ойнау немесе жаңағы біздің мысалы керемет дүние. Сол жағынан да бұл біздің немізге жақын болып не істегендіктен соны біз өткізіп жатырмыз. Қазіргі таңда сол 5 мектебіміз кандидат болды. Және жекеменшік мектептеріміздің көбісі оған кандидат болып өтіп жатыр. Жекеменшік мектеп әрине ол өзінің мүмкіндігі болғандықтан өте береді. Соның бірі Нұрорда, Алматыда. Бірақ бір қалада 2-3 жекеменшік мектеп болған жағдайда біз екеуінде IB-ге өткізбейміз әрине. Біреу Кембридж болады, біреу бәлкім IB болады, біреу өзіміздің жаңағы білім инновация лицейлерінің біздің экожүйемізбен ары қарай жүре береді деген дүние. Бірақ бұл жерде халықаралық бағдарламаларға олармен етене араласып жұмыс істеу мәселесі біздің жалпы стратегиямызда бар. Халықаралық стандарттарға сай болу, ол кәдімгі сол халықаралық сапаға сай болу ғой. Әрі осы 2025-тің өзінде біздің елімізде көптеген әлемдік танымал жоғары білім ошақтарының кампустары ашылып жатыр. Сондықтан бұл қалыпты дүние деп ойлаймын, халықаралық стандартқа сай болу, ұмтылыс және ең бастысы білімді ұрпақты қалыптастыруға деген ұмтылыс, жан-жақты қолдау тауып отырса жақсы. Жақсы, енді бұл тақырып негізі талқылай беретін болсақ өте терең, ата-ана ретінде сұрақтар әрине көп, дегенмен біз халықаралық білім былай тұрсын, ақылы мектеп және жалпы өте көп уақыттан бері жүйелі түрде жұмысын жүргізіп келе жатқан осы білім инновация лицейлерінің тетіктерін түсінген сияқтымыз. Ең бастысы бұл жерде әрбір көріп отырған адам өзі ата-ана ретінде, әрбір ата-ана бәрібір педагог. Бәрібір ұрпақ тәрбиелеуші жауапкершілікті азамат, сондықтан бір
миссияларды, инсайттарды түсінсеңіздер жазыңыздар. Рахмет айтамыз сіздерге. Сізге рахмет айтамыз. Сізге рахмет. Медальдарыңыз көп болсын. Рахмет. Ең басты елдің дамуына ықпал ететін жастар көп шықсын. Рахмет сізге. Сізге рахмет.